14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ол кішкентай кезінен ақ анасының пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям туралы әңгімесін естіп өскен. Ол қиындық көрген сайын анасын жылатпауға тырысып өскен қазақтың қайсар қызы. Мектеп жасында Қобыланды батыр жырын жатқа оқыды. Ол өлең өлкесіне өзгешелік алып келген, халқының сүйіспеншілігіне шомылған қазақтың көрнекті ақын қызы Фариза Оңғарсынова. Фаризаны өмір мен өлеңді егіз ұғым еткен талантты ақын ретінде әріптестері де, сыншылары да, оқырмандары да тегіс мойындайды. Себебі оның қайсар жырларын оқығаннан кейін бойкүйез өмір сүру тіпті мүмкін емес-ті. Өлеңді өмірге айналдыратыны оның жырларынан жалғыз ауыз, жалған сөз таппайтындығында. Біз бүгін шынайылықты сүйген сұлу жырдың иесі Фариза Оңғарсынованың ғибратты ғұмырынан сыр шертеміз. Фариза Оңғарсынова қазақтың халық ақыны, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің бірінші және екінші шақыруларының депутаты, қоғам қайраткері. Ол 1939 жылдың 5 желтоқсанында Гуриев, қазіргі Атырау облысы, Новобогат ауданына қарасты Манаш ауылында дүниеге келген. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары біз студенттер Фариза апайдың шығармашылығымен жете таныс болдық. Өйткені сол жылдары апай өзінің поэтикалық, поэзиялық атақ даңқының шарттау шыңына жетіп тұрған кезі болатын. Ол кезде Казгуде, қазіргі Жүргенов атындағы академияның оқу орнында Казгу болатын. Сонда сол кездегі тілмен айтқанда Кирова Масанчиде жиі-жиі ақындармен кездесулер, жазушылармен кездесулер, жалпы өнер адамдармен кездесулер жиі болып тұратын. Сондай бір кездесуде Фариза апайды Асқар Сүлейменов екеуі шақырдық та, біз Казгудың студенттері сонда өлең оқыдық апайдың алдында. Апай не екенін қайдан менің бір екі өлеңімді ұнатып, кездесуден кейін Аманхан бір топ өлеңдеріңді Пионер журналына алып кел деді. Бұл 1975 жылы болатын. Фариза апай Пионер журналының редакторы еді, жаңадан ашылып жатқан. Содан апарып бердім. Сол 75 жылы 5 нөмірге менің бір топ өлеңдерім жарияланды. Міне содан кейін апаймен аралас құрластығымыз басталып кетті. Ақын өлеңдерінде әйелдер тақырыбы жиі жырланады. Тек жай жырлау емес. Қазіргі замана талабының биік өрісіне лайықтап жырлау Фариза туындыларының бір қыры. Ақынның шығармашылығына тән басты қасиет шындықты ту ететіндігінде. Оның бұл қасиеті кез келген туындысынан айқын көрініп тұрады. 1979 жылы жарық көрген «Сенің махаббаттың» жинағындағы «Сырласу» немесе «Ақын әйелдің анасымен диалогы» атты поэмасы ақын шығармашылығындағы шындықтың биік шырқауы. 1961 жылы Гуриев мемлекеттік педагогикалық институтының тіл әдебиет факультетін бітіріп, Балықша ауданының Еркін қала Октябрьдің 40 жылдығы атындағы қазақ мектептерінде дәріс берді. Еңбек жолын ұстаздық етуден бастаған ақын, кейінде 1968-70 жылдары республикалық Леншіл жас қазіргі жас алаш газетінің Ақтөбе, Гуриев, Орал облыстары бойынша меншіксі тілшісі, ал 1970-78 жылдары республикалық Қазақстан пионері қазіргі Ұлан газетінің бас редакторы, 1978-2000 жылдары
«Пионер», қазіргі «Ақжелкен» журналының бас редактор қызметтерін атқарды. 2000-2004 жылдары Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты болды. Фариза апай қазақ руханиятында орны бөлек тұлға, нау өмірдің кеткеннен кейін мүлдем орның үрейіп тұр. Халықтың сүйіктісіне айналған кісі. Енді апай мен 1969 жылдан бастап таныспын, өйткені сол жылы университетті бітіріп, лейіншіл жасқа қызметке келдім. Фариза Оңғарсынова лейіншіл жастың батыс облыстары бойынша меншікті тілшісі болды. Сол газетте күн сайын очерктері шығады, репортаждары шығады. Одан сол қайбір жылы сол «Ен саған ғашық емес» деген, «Емесем» деген өлеңдер циклы шықты. Содан бастап бүкіл қазақ оқырмандары апаймен жақсы таныс. Енді бұл кісі жан-жақты талант иесі ғой. Ақын ғана емес, аудармашы, публицист, мықты журналист, өзінің елінің патриоты. Сол жылдары, мәселен, бүкіл жазушылар, ақындар, әртістер, бүкіл мықты тұлғалар балаларын орысша оқытып жатқанда, бұл кісі бүкіл бала шағасын қазақша оқытты. Соның өзі бізге үлген неге болатын. Жалпы сол өткен ғасырдың 70-ші жылдары шыққан журналистикадағы, поэзиядағы толқын үшін Фариза Оңғарсынованың орны ерекше болды. Ол кісінің жалпы өзінің әріптестерінен ерекшелігі қасына орта жинай білді. Мен есімде дәл соғысымен жасты адамдардың жанында да ешкім топ-тобымен жүрмейтін. Ал біздер осы мынау Мереке Құлкенова, Әшірбек Көпішев, Гүлсім Мұқышева, Сара Досниязова, Мейірхан Ақдәулетов, мынау кейінгі осы жастардың бәрі апайды жағалап іздеп келіп жатты. Содан сол барлық осы қазіргі аты шығып жүрген оқшуден кейінгі толқынның барлығы да сол Фаризаның шәкірті саналады. Бүгінде Фаризаны білмейтін оқырман кемде кем. Ақынның жазған жырлары сандуғаш болып сайрады. Алғашқы өлеңдері баспасөз беттерінде 1958 жылдан бастап шыққан. Фаризаның беріліп, шабыттанып, аса құмарта, кең көсіліп жырлаған тақырыбы махаббат, сүйіспеншілік тақырыбынан басқа да саяси әлеуметтік тақырыптарды әуелде публицистикалық толғау үлгісі арқылы игерген ақын бірте-бірте философиялық, психологиялық монолог формаларға ауысып суреттеген. Маңғыстау монологтары ақынның 30 жасындағы қолтаңбасы. Содан бері «Мазасыз шақ», «Мен сенің жүрегіңдемін», «Шілде», «Сенің махаббатың», «Дауа» сияқты кітаптары адам атты күрделі жаратылыстың қатпарларына үңіледі. Махамбеттің мұңын сезгенде қайратынан жыр жанығанда өршіл сарынға ерік береді. Міне, Фариза ақынның халқына ұсынған өр мінезді жырлары осы еңбектері арқылы белгілі болды. Біз өзіміз сол әдебиетпен ауырғандықтан, поэзиямен дерттенгендіктен өз уақытымызда сол барлық ақындарды оқуға тырыстық. Солардың ішінде әрине Шоқтығыбек, қазақ қыздарының ішінде қазақ әйелдерінің арасында Фаризаның орны бөлек болатын тұған. Біз оны мектеп қабырғасында жүрген кезден бастап оқыдық, талқылап зерттедік, санамызға сіңірдік. Оның үстіне Фариза қоғамында орны кәдімгі биік, кәдімгі анау құздың басында құлжадай еріштен тұратын тұлға болатын тұған. Сол біз 90-шы жылдары мен Алматыға келдім. Сол кезде арнайы емірші зеккен адам осы Фариза апай болды. Фариза апай ол кезде Ақжелкен журналының редакторы болатын тұған. Соған келіп бөлмесінде осындай шағын бөлме екен. Сол жерге кіріп ол кісінің өзі мінезі еститін тұғамыз, мінезі өткір, шал, қатал, қаһарлы деген сияқты. Сосын енді абайлап басып келдік. Енді ондай мінездің өзімізде де бар былай айтқанда. Сосын өлең жазатын ем деп, өлең жазатындар қаптап жүр ғой деді. Сосын оқышы қане біреуін деді, біреуін оқып едім. Абай біраз ойланып қалды. Қоңырауын басты да қасшыны шақырды, қатшы қызы. Сөйтті де айтты, мына жерге
ақын-пақындар бәрін шақырышты еді. Ол жерде енді сол көкбазардың қарсы бетінде бүткіл сөздегі қазақтың бұқаралық ақпарат құралдары топтасқан жері болып тұрған ол жерде. Барлық газет, журналдың барлық редакциясы ол жерде. Әпсетті мен қаптап кетті өңкей. Ақындар, жазушылар, журналистер бөліне толып кетті. Ал басы өлең оқы деді. Соны өлең оқыдым. Көзімді жұмып алып бір теңселіп оқитын менде сәттерім болды. Сол бір сағатқа тартып өлең оқыдым ау деймін. Бәрі демін ішіне тартып тыңдады, апайдар ыза болды. Сосын маңайындағы жігіттер айтты. Мына балаға шай беріп жақсылап шаршамар деп. Алғашқы кездескенім осындай болды. Сол бір көрген кезінде өзімді апайдан болмаса мінезін сәл пайымдағандай, аңғарғандай болдым. Шын мәнінде абайдың мінезі сол енді адамзаттың мінездерін галереясы болса соның төрінде тұратындай, ешқандай өлшімге сыймайтындай, шеңберге сыймайтын, ешқандай өлшімге сыймайтын болмыс қой. Фариза Оңғарсынова қазақтың сөз өнерін биік белеске шығарып, поэзияға жаңа леп әкелді. Махамбеттің жырларынан нәр алып, өр мінезімен, өршіл жырларымен дарыланды. Ерекше дарыны мен үздіксіз денісінің арқасында халықтың сүйікті ақынына айналды. Әйелдер жанының құпиясын, арманын, махаббатын жырлады. Фариза Оңғарсынова сезім күйлерін шертуге, Әлия мен Мәншүктің тағдыры мен трагедиясына дастандар арнады. 60-шы жылдары әдебиет әлемінің айшықты жанры поэзияда адуынды жырлары мен көпшілікті елең еткізген сүйікті ақынымыз. 70-ші жылдары мен Жамбыл облысында облыстық партия комитетінің хатшысы болып жұмыс істеп жүр едім. Енді идеология мәселелерімен шұғылданған кейін жан-жағымызға қарап, газеттерге, журналдарда не шығып жатыр деп қарап отырамыз ғой. Содан бір күні қазақ әдебиетін оқып отырсам, Фариза Оңғарсынованың біздің облысымызда Талас деген аудан бар. Сол ауданда аудандық атқару комитетінің орынбасары болып жұмыс істеп жүрген бір әдемі қазақтың қызы бар еді, Бекзада Оразбекова деген. Енді қыз деп айтып отырмын ғой, бірақ жесір әйел, бала шағасын өзі жұбайы ертерек кетіп қалып, өзі бала шағасын өсіріп жүрген, өте еңбекқор, жұмысына мұқият жауапкершілікпен қарайтын қазақ қыздарының біреуі еді. Сол Бекзадаға арнап Фариза өлең шығарыпты. Сосын дереу оқыдым да өлеңі өте үршіл әдем екен. Қыздарға айттым, қызметкерлеріме маған Фариза Оңғарсынованың телефонын тауып хабарластырыңдар деп. Ол кезде Фаризаш Пионер журналында мекен жоқ, Қазақстан пионерінде мекен. Баспасөзде жұмыс істейді. Бірақ сыртынан естігем. Лениншіл жасқа келген кезінде Шерхан Мұрдаза деген ағаларың болды ғой. Оның шенелінен шыққан талай енді шәкірттері бар. Сол Атыраудағы облыстық газетте сын мақалалары, жай мақалалары шығып жүрген қазақ қызын байқап қалып, шақырдыңдар деп, Лениншіл жасқа меншікті тілші етіп алған. Сол жағын білем. Бір батыл қыз, айтқаннан қайтпайтын, өзінше бір ерекше мәнері бар, ақын келіпті дегенді. Байқап жүрем, бірақ жаңағы өлең шыққаннан кейін дереу хабарластым. Сонан кейін айтады ғой Фаризаш, жұмыста отырсам, қабылдау бөлмесінде қыз айтады дейді, апай, сізде Жамбыл облыстық партия комитетінің хатшысы сіз деп атыр деп. Ойбай, не істеп қойдым менің партия комитетінің хатшысында, не шорам бар деп, сәл қобалжыңқырап телефон тұтқасын алдым дейді. Сосын мен айттым, Фариза, амансыз ба шырағым, мен осындай әпкен едім, Жамбыл облысында қызметтедім. Мынау Бекзада Оразбековаға арнаған өлең маған өте ұнады. Қаламын күштала берсін. Қазақ қыздарының біріне бірі ән өлең шығарып, бірін бірі қолдап, бірінің бірі жоғын жоқтап,
жақсын мақтап жүргені маған қатты ұнайды. Осы тұғырыңнан түспейін алайын, жасың ұзақ болсын деп телефон тұтқасын қойып қойдым. Бірінші рет телефонменен сөйлескенім сол. Ақын өлеңдерінде адамдардың қоғамдағы орны, борыш пен парыз, жақсылық пен жамандықтың күресі секілді келелі мәселелерге өз көзқарасын білдіреді. Оның адам деген уақыттың сыңары, заманның ұланы, шырқап салар жыр әні, көкке өрлетсе қыраны, аяласа ну бағы, жер салса тулағы деген жыр жолдары көптің есінде. Фариза Оңғарсынова өмірге сергек қарайтын, жамандық атаулыны, оның ішінде адамдардың бойындағы салқындықтың, екі жүзділік, жігерсіздікті жан жүрегімен жек көретін ақын. Ол берілген өлшеулі өмір ішінде адамдар бір-біріне жақсылық жасай білуі керек дейтін. Уақыт өткен сайын апайдың ұлылығын, даралығын, ерекшеліктерінің бәрі сараланып, ұлғайып көрініп жатыр. Апайдың неден өткелі ол мүлде басқа сипатта көрінеді өзімен. Жанында жүрген кезде біз енді бір ұжымда жұмыс дегеннен кейін апай бізді өзінің ет жақындарындай көрді десем болады. Апайға арқа сүйетін біз, еркелейтін біз. Апай өте сыртқа қатал адам болған, мен өте мейірімді адам болатын. Ақын ғой. Оның бастық болғанында қызық болатын апайдың. Енді бірге жұмыс деген кісілер біледі, талай қызық жағдайлар болды апайда. Менің есімде Төлеген Айберген бір өлеңінде айтады ғой. Тек жақсылықтары қалды деп. Апам тек жақсылықтары мен жанымда қалды. Жирек ғасыр бойына әдебиетпен бір жұптаса біте қайнасып жатқан қаламгердің шығармашылық мұрасы туралы бірталай жазылып, бірсыпыра айтылып, әдепкі әдеби ғылыми көзқарас жүйелі негіз қалыптасса да, қаламгер қайнарының қуат күшін, бұлақ бастауын жеткілікті өз дәрежесінде, өз биігінде, өз өлшемінде таразылай, бағымдай алды ма? Ақын мұрасы сонау 60-шы жылдардың нақ ортасында Сандуғаштан бастау алып, 80-ші жылдардың аяғындағы таңдамалыны және қыз ғұмырға дейінгі аралықты қамтиды. Ақын лирикасы, Маңғыстау маржандары, мазасыз жүрегіндемін, шілде, сенің махаббатың, сұхбат, жүрек күнделігі, дауа, Маңғыстау монологтары, екі томдық таңдамалы шығармалары, өсиет және қыз ғұмыр сынды дүниелермен толықты. Ақын ретінде ол кісінің енді бағасы берілді ғой. Өзі берілді, көптеген том-том кітаптар, зерттеулер шығып жатыр. Ол кісі туралы өте көп адамдар естелік жазды, көптеген дүниелер жарық көріп жатыр. Ал енді біздің толқын, мәселе менің өзім, ол кісінің жанында ешкім жүре алмайтын кезде көп сондай адамдар жақындай алмайтын кезде жанында жүрдік біз. Ол кісі біз үшін үлкен мектеп болды, сүйенішіміз, тірегіміз болды. Мен бұл туралы жазған естеліктерім бар. Ол өзінің тірі кезінде жарыққа шыққан, өзі оқыған. Өзінің мінезі де қызық болатын. Ол кісінің мінезін түсіну өте қиын болатын. Өз кез келген жағдайда сондай мынау табиғаттың мынау маусымы түрлі өзгеріп тұратын. Соның барлығында да біз жанында жүрдік, шыдадық мінезіне, үйренді көп нәрсенім. Сол тіпті дастархан жайу, қонақ күтуге шейін ол кісінің өнегесі ешкімге ұқсамайтын. Сондай дастарханы мол болатын. Таңертең біз тұрған кезде сағат 6-7-де ол кісінің қазаны қайнап жататын. Сондай көпшіл қонақжай адам болды. Фариза Оңғарсынова қазақ поэзиясы көгінде айшықты жасаған, арғымағын бағындырған, жазарын дәуірмен жағаласа дауылдатып, жандырып жазып, айтарын тайсақтамай айтқан, адам жанына кіріп алып, жеке адами сезімді адамзатқа тән асқақ биікке көтеріп, ел селін шығарып жауынды жырлаған, өз қасіретін ішіне жұтып қойып, ұлт қасіретін жырлап өтті. Ойшыл отты поэзиясы өзінен өзі
былай сұсты көрінген менің, қатал көрінген менің жүрегі өте нәзік сезім талады мен. Қолынан келсе, біреуге көмектескісі келіп тұратын. Мына шәкірттері айтатын шығар, талайын жұмысқа орналастырып, талайын оқуға түсіріп, Астанада отырғанда қазақ қыздарын жаңа поэзияға келіп атқан, соларды жинап, Астанада Тұмар деген журнал шығарып, уақыты болмайтын ғой, тыныш жүре алмайтын. Қалай болса да бір жақсылық жасап, шуақ шашқысы келіп тұратын. Оны білмейтін адамдар ойлайтын, ой, мінезі қатал, қалай сөйлесеміз өгісіге деп. А барып көмек сұраса, бәріне қолынан келгенін аямай көмектесетін. Енді үлкен, жүрегі үлкен еді. Бүкіл қазаққа көмектескісі келгенменен, енді оның да өзінің шегі бар ғой. Тағы да айтатын нәрсе, мұна жай өмірде үлкен ақсақалдардың бір қиыншылығы болып жатса, бір жанұяның жақсылығына қатысып, болмаса бір қиын жағдай болса, соған да көмектескісі келіп тұратын. Ал енді ақындардың қолында бәрі болмайды ғой, енді журналист, жалақылары белгілі өздерің білесіңдер. Соның өзінде бір мүмкіншілігін тауып, көмектесіп жүретін. Тек қана ақын болып, мен кітап жаздым, мен фариза болдым деп отырмай, кішпейіл, қамқоршы адам болатын. Сол қамқоршылығын көрген адамдар көп енді. Қайсы айтады, қайсы айтпайды, пендеміз ғой. Бірақ менің білетінім, қуана да білетін, мұңая да білетін, жылай да білетін. Әсіресе қазақ елінің, қазақ халқының жағдайын ойлайтын үлкен биік кісілігі бар адам еді. Мен қатты сағынам. Апай туралы саналуан дүниелер өмірге келді, әл келе біреді. Үйткені апай сондай өлшімге сыймайтын құбылыс. Мен де жазған өлеңім бар еді. Мынау найзағай дейтін өлең. Бұл өлеңді апайдың өзі қалап, сұрап, елдің алдында осы Алматыдағы опера балет театрында кешеткен. Мұхтар Құлмұхамет ағамыз ұйымдастырған сол кезде, өзі министр болатын тұған. Сол кешке мен сол ауруханада жатқан жерімен арнайы шақыртып, осы өлеңді оқыттырды. Ол телевизиялық жобасы да бар, сол жерде айтады, Марал Тайбарымыздан салды шығып өлең оқысын деген. Сонда оқылған өлең найзағай деп аталады. Жазда жауған қар құсап, қысты ойнаған жасындай, жасандыны сындырған мінін айтып жасырмай, жан әлемі белгісіз элементтен құралған, жерге түскен ғарыштың қалбадағы тасындай, қарағайға қитығып, қарсы біткен бұтақтай, ер сияқты қоймайды негескені мұқатпай, күндей күліп кенеттен бұзылатын нілдей боп, түсін алмай қойдық қой, түсініксіз кітаптай, жаратасың жаратсаң, ерекше ғып, оялай, қайшылықпен астасқан біз көрмеген бояудай, заты түгіл атынан қабыландай қақарлы жетесістер кететін әңге кіріп қояндай, біздің оған бір түрлі, біздің оған мұзғарлы, жылытуға дәрменсіз жүректегі сыздарды қара перде бөліп тұр, әйелдер мен еркекті ұғынбай дел сондықтан жаны жұмбақ қыздарды, сіз жайлы да жанапа, өлеңнен де тақпақ көп, өпеткенде самалы жел ұшып кетер бақ-бақ боп, мен де айтайын деп едім, сіз туралы бір рет қара перде артында гүл жатқанын әппақ боп. Фариза апайдың артына қалған мұрасы дегенде, ол туралы көп сырлар шертуге болады. Мысалы, Фариза апай мұрасын үш бағытта зерттеу керек. Бірінші поэзиялық, поэтикалық бағыт-бағдар. Бұл негізгісі. Екінші апайдың аудармашылығы. Мысалы, Анна Ахматованың өлеңдерін, Белла Ахмадуллинаның, Слава Капетканян деген армян ақын аударулары, аудармашылығы. Енді ең тағы да бір басты бір қасиеті, мұрасы ретінде артында қалған дүниелері апайдың публистикасы. Мысалы, апай көп жылдар жасалаштың тілшісі болды. Қазіргі жасалаштың бұрынғы лениші жастың. Сол кезде ол кісі публистикалық керемет мақалалар жазды. Міне, осы бағыттан қарау керек. Апайдың прозасына үңілу керек. Тағы да бір қасиеті әдеби сындары.
ақындар жазған айтқан пікірлері, ойлары. Міне, апай қалдырған осы үш мұра тұтастай алып қаралу керек, зерттелу керек. Ал енді адами, азаматтық болмысына келсек, ол енді өзінен кейінгі ақын жазушыларға ықпал, қаншалық ықпалы болғандығы. Мысалы, бір толқын Фариза апай шығармашылығын поэзиясын оқып тәрбиеленді. Міне, осы жағын қарау керек. Әсіресе, Фариза Оңғарсынованың поэзиясының кейінгі толқын жастарға ықпалы деген тақырыптарда зерттелу керек мұралары. Міне, осы тұрғыдан Фариза апай соңына мол мұра қалдырған адам. Ақын, азамат ақын, азаматшы емес. Бізде кейде азамат, азаматша деп бөліп жатады, азаматша деп әйелдерді айтады, азамат деп еркектерді айтады. Жоқ, азамат деген бірақ ұғым бар. Ол әйел еркекі болмайды. Фариза апай соның алдындағы арасына гранды бөлініп тұрған нәрсені бұзды. Азамат болатындығын. Әйелде де азамат болатын, еркекте де азамат болатын. Азамат деген бірақ сөз екендігін, ша деген жалғаулық қосылмайтындығын дәлелдеді. Сондықтан апай мұрасының зерттелетін жағы әлі көп. Ең басты нәрсе апайдың өзінен кейінгі толқын буын ақындарға еткенің ықпалы. Мен айтар едім, апай қазақ халқының маңдайына біткен дара адам, тұлға. Адамдар жанында жүргенде оны біле бермейді ғой, оның ұлы екенін, тұлға екенін. Міне уақыт өткен сайын апайдың тұлғасы ерекшеленіп көрініп жатыр. Апай депутат болмай тұрып та апайға адамдар көп келетін. Жағдайын айтып, мен өз басым апайға еш қатысы жоқ, қаймана қазақтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтап апайдың жүргенін талай көрдім. Апай сондай адам болатын. Ол кейін ғой апайдың депутат болып, таза қайраткерлік жұмысқа араласып алдында, журналист кезінде де өзі редактор кезінде. Адамдар көп келетін апайға. Оқудың мәселесі болсын, жеке басының апай өлеңдер, өлеңі қандай болса, жаны сондай адам болатын апайдың. Енді ол мінезі болмаса, Фариза бола ма? Сол мінезінің арқасында өзі қалыптасты ғой. Сол өзім солай ойлай, мінез болу керек қой адамда. Мінез болмаса, ол тұлға болып қалыптаса алмас еді апай. Апайдың бір өлеңінде бар. Сенің махаббатың деген кітабы шықты, анасы қайтыс болғаннан кейін. Сонда айтады, тағдыр ғұмыр кештірмей, мал жамаған, кемтар етпей, кендетпей, арсанадан өмір бітті, мен кешкен сәттің бірін сезіне алмай өтеді қаншама адам деп. Апайдың өлеңдерінен артық асырып, өзі туралы ешкім айта алмайды деп ойлаймын. Қазақтың қайсар қыздары бағындырмаған белес жоқ. Бірі көкте ұшақ басқарды, бірі жер қойнауында тер төкті. Енді бірі сөз өнерін биік белеске шығарып, поэзияға жаңа леп әкелді. Соның бірі де бірегейі Фариза Оңғарсынова болып қала бермек. Фариза халық қалаулысы, қоғам қайраткері ретінде мемлекеттігімізді нығайтып, тәуелсіздік мұраттарын орнықтыру үстіне үлкен үлес қосты. Өр рухты, нөсер жырлары мен әр қазақтың жүрегіне жол тапқан Фариза Оңғарсынова дүниеден өтсе де, оның шығармалары мәңгілік өміршең болып, жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі қалатыны сөзсіз.